Шығыс Қазақстан облысы шекаралас жатқан Ресей аудандарымен қарым-қатынасты нығайта түсті. Өскемен Новосібір арасында тікелей әуе қатынасының ашылуы осыған дәлел. Көрші өңірмен арадағы жолды жақындату қос тарапқа да тиімді. Әуе көлігінің алғашқы жолаушылары жаңа қатынас көзіне дән риза. Автобуспен 15 сағат дегенде әрең жететін Новосібір қаласына енді өскемендіктер 1 сағат ішінде барады. Бұл тек іскерлік саладағы азаматтар үшін ғана емес, өңірлерде туыстары бар тұрғындар үшін де аса ыңғайлы. Очень приятно и удобно для таких. Туристік мақсат үшін де, іскерлік турасында да аса тиімді қатынас. Ресейде, Қазақстанда бір-біріне жақындай түсті. В Новосибирске, да, часто бывает приходит. Новосибирге жиі барам. Туыстарым, қызымен, немерем де сол жақта. Сондықтан екі ортада үнемі жолда жүрем. Бүгінде Шығыс Қазақстан мен Ресей арасында 200-ден астам бірлескен кәсіпорын құрылған. Еуразиялық экономикалық одақ арадағы байланысты енді одан әрі нығайтпақ. Сондықтан тікелей әуе қатынасы дер кезінде ашылды, дейді мамандар. В рамках развития. Кедендік одақпен шекаралас аймақтардың ынтымақтастығы жарасып тұрған кезде, бұл әуе жолы осы әріптестікті нығайта түседі. Жалпы екі елдің достығы үшін де үлкен ықпалы бар. Шекаралас аймақтарды тек бизнес саласы ғана байланыстырып тұрған жоқ. Ресейдің жоғарғы оқу орындарында бірнеше қазақстандық жастар білім алуда. Сондықтан жаңадан ашылған қатынас студенттердің жазғы демалыс уақытында ұзартады. Эльмира Ахметова, Дмитрий Пыхтин, Өскемен, Новосібір.